Абай ауылынан келген Үрстем Қайыртай, онымен айтысатын Серік Қуанған. Қазағымның зор бағысың, азаттықтың мызғымас қорғанысың. Айналып алдарыңа қайта келіп, ақындар қыран қанат қомдадысың. Апамның батасымен бастаған соң білінсін топ ішінен толғанысың. Намысыңды бермейтін жатқа қолдан, мен едім жота жонды жол барысың. Ағайын алақанды ұрып отыр, балаңа сол болса екені қолғабысың. Жырты егін ағытып бір көсіліп, тілдің жұмсап көрейін тонна күшін. Өскен елдің баласы емеспін бе, өскеменнің қорғайын өр намысын ай. Ау дүлдүлдің біреу едім дүбір көрген, аламанда өлшеймін құным делмен. Алашымды қосармын өлеңіме, сау тұрса сүйір тілім сүгір кеудем. Елінің абыройын арттырсын деп ақынға жырлау үшін ғұмыр берген. Даласы дарындыға толған Алтай, баласы айнымаған білімдеуден. Ағиық ақындарға тұғыр болған тарих қойнауына үңілгенмен. Тудырған тегі мықты білектіні, қарсылас табылмаған жұмыр жерден. Табиғаттың сенде тұр тартымдысы, тауыңа сұлулықтың гүлін көмген. Шартараптан шақыртып шайырларды қауыштырып жатырсың бүгінделмен. Алтайда ғұмыр кешкен ағайынның әр таңы атады екен күлімдеумен. Атбасын аламанға бұрық келген, сақтасын ақыныңды сүрінгеннен. Сұңғыла адамдардың мекен Алтай, сұмырайлар шықпайды сұлу жерден ай. Ау Үрстем айтар сөзін екше бөрген, жігітең беделі тең бес дөнеммен. Шешіп тастап шығыпсың шапаныңда, Алтайдың алқабындай кестеленген. Костюм киіп алыпсың ғой адам құсап, жаңа жылдық корпоратив кешке келген. Артын ойлап жүретін жігітсің ғой, шыққан соң Ақсуаттай өскен елден. Айтыстың финалынан күдер үзіп, той алып қойып дедің Өскеменден ай. Odana kayıt aynalı bayka yakov kirip geldim. Kirip gelsem kostümge külüp berdin. Şarkırap жүргөндөрү жақсы емес пе, біздердей өнөрдегі жігіттердің. Қандай киім киіпті ата бабам, бір елдің қорғанына кіріп көргін. Жеңешеңші тігіп берген костюм еді, базардағы бөз емес түріктердің. Той алып қойған ба деп таңғаласың, онсыз да тойға келген үміткермін. Артық киім арқалап келген жанды, артық ақша таппақ деп күдіктендің. Финалға өтпесіңді білдің дейсің, жанымды жауабымнан ұғып көргін. Құлым кезде бәйге алған Өскеменде, құламай шабарымды біліп келдім айқаяқы. Қалихан бұл өмірде біл қарағым, күйін кешті жау жүрек мың баланың.
Толстой мен Бунинді тәржімалап, қағазда жорғалатты қылға аламын. Театр, кино, аударма, драматургия білемін бар уақытын ұрлағанын. Қабдеш аға айтыпты Қалиханға, сені басқа жанрдан қызғанамын. 9 жанр түйіскен бір басына, 8 қырлы Қалихан тұлғадарын. Осындай оғыланды ұят болар, тойында бір шапанмен жырлағаным айғаяқым. Азат халық болдық деп аттандадық, одан соң қалтамызды қаққан нарық. Еліміздің еңсесін тіктеуіне шығыс жұрты шәруа атқардалып, есімізге қояйық 90-шы жылдардағы тоқырау шақтардалып. Қарабақыр ақша жоқ қараңғы үйде, қарашай мен мүжідік қатқан балық. Бұл Өскемен сол кезде электрмен 1000 сан үйдің шырағын жаққан барып. Өндірістің ошағы Өскеменім, саф алтыны Сармайдай аққан қалық. Донорный облыс боп, Атымтайдай өзінде өзгені де баққан қалық. Ақындардың бәрі айтты зауыттардан қою түтін басат деп қатпарланып. Тағы да басым дейдім Кенді Алтайдың қазынасын қайнатып жатқан қалық. Өкпеміз тарылды деп өкпелемей, жүректері қазақ деп соққан қалық. Қазандағы қаймағын ұлтқа беріп, түтінін өзі жұтып отқан қалық айғаяқым. Бейіштің болсам дейтін иегері, алтын басын анаға ереді. 97-ге келіп бата берген әжемнің сөзі қандай жүйеледі. 8 наурызда Үрістемнің аналарға арналсын күйелеңі. Қабырғадан жаратқан дейді елді, ал қабырға қисықтау сүйек еді. Тік жүріп тік тұратын мықты еркектер сол қисық қабырғаға сүйенеді. 80 жыл бұрын біткен сұм соғыста тылдағы бейнет кімге тиер еді. Бауыржан мен Қасымдай батырлардың бабын тапқан жарлары киеледі. Тырнағымен жер жұртқан ұрпақ үшін марқұм әжем түсіме жиен еді. Мойындаудың өзі де ерлік деген, анадан төзімді емес түйе белі. 9 майды да жақындатқан 8 наурыздың иелері айғаяқым. Күресіп дін үшін деп, тіл үшін деп, ұлтыңа қызмет ету ұлы сүннет. Мемлекет айтыс өзі қолдап отыр, ашамыз Төленердің тынысын деп. Бұған дейін жекелей демеушілер қолдады өнерге ашық уысым деп. Мұхтар Құл-Мұхаммедтей нарағамыз аямады алтын мен күмісін көп. Нұртай Сәбилянов пен Тұрлыханов дәулетке де дән риза туысым көп. Тастекейіп дулатта 9 жылдай барын салды байлығым кім үшін деп. Соңғы алтын домбырада Талғат Сахан 4 тұлпар ерттеп келді жыр үшін деп. Мақтанғым келсе егер осылардың айтарым бәрін туған шығысым деп. Мен бірақта отырмын ұят болар, мақтанбай қояйын құрысын деп айғаяқым. Іздемей-ақ табылдау тілегенім, Секебай Жақсынымның біреу едің. Осыдан 3 жыл бұрын есіңде ме, Үржарда қарсылас боп шіреп едің. Онда ол айтысқа да атанам келді менің, баламның көрейік деп түлегенін. Садиктегі сәбидей дебең мені, қалжың басын әкеме тіреп едің. Ол кезде сенің семьяң Монғолияда, ақиқат сағыныштан жүдегенің. Сенің де ата-анаң айтысыңды көрсін деп шын жүректен тілеп едім. Әнекей әке шешең осында отыр, ең басты жан күйерің тренерің. Ат жапан бермесең де бетімнен сүй, дұғам қабыл болды ғой міне менің. Аман болсын әкешің анашың да, солар ғой
жанын қияр жанашырда. Сол сұрақты өзіңе бүгін қойсам, сен де Садик дегенді баласың ба? Үржардағы осы бір қылжақ сөзің есіме түсіп тұрады арасында. Садиктегі сәбейсің деген сөзді қалай бүгін қайтарып аласың ба? Айқаяғы күреңімен ұл абайдың кеп тұрған ұл елінен Үржардағы айтысымды есіме сап нұр шашып отыр бүгін іреңінен. Ол рас Алакөлдің жағасында жаздағы жауар бұлттай түнеріп ем. Айтыстың финалына қатар шығып Рүстеммен қатарласып жүріп ем. Атанам келіп отыр, әке шешем келіп отыр дегеннен соң балама болсын деген тілегімен атанаңның алдында қарсы шықпай айналып ұлым деген жүрегінен білесің сол айтыстың бас бәйгесін басыңа байлап беріп жіберіп ем. Рүстем ағам әрі досым еді, пайымды парасатты пошым еді. Ал бүгін менің әке шешем келіп баласын аламанға қосып еді. Дүние алма кезек деп айтатын бұл қазақтың байырғы досы жосын еді. Еруліге қарулы қылам десең реті келіп ақ тұр осы жолай. Бабасының өн бойына сіңірген даласырын осы айтысқа әкешем, атанам келіп отыр, олар барда мүмкін бе адасуым. Айтысыма келіпті алғаш рет жалғанда жақындарым жанашырым. Бұрындары тек жеңісімді тілейтұғын көк жәшікке қадабап қарашығын. Тәуелсіз елге келді, ал бүгінде тұрғындары Өскемен қаласының. Негізі менде бүгін арман жоғау, қайғысыз ішіледі қара суым. Әкем менен шешемде арман жоғау, жайдары жұртпен тауып жарасымын. Ортасынан орынап алашының өлеңін тыңдап отқан баласының Шартараптың саңылағы жырлаудан жағым қалай жаңылады. Өз елімнің абыройын асқақтатып мәнді өлең айтайым мағыналы. Сын сағатта әйтпесе шығысымды сынайтындар онсыз да табылады. Жылқыдан арғымағын таңдап мініп жарысқанды кетердей шаңғаптырып Қазаққа кең даланы қорғап берген Қабанбай көк жалбарақ қалмақ қырып. Таңға дейін тізімі таусылмайтын тектілерін санасаң бармақ бүгіп. Катоннан қанат қаққан қалиқанды жаратқан жаратыпты жан жақтығып. Ербошай аламанды дүбірлетіп үш қарасын баптаған саңлақ қылып. Жерінің қасиетіне бас иесің елінің тектілігін аңдап тұрып. Алтын күннің астында мәңгі жаса, Алтайды мекен еткен ардақты жұрдай. Ау күресі тұлғасы боп бір дәуірдің, қалиқан ішінде өтті мың дауылдың. Есіміне Алтайдың елім қанық бесігіне айналған кіл дарынның. Тудырған тегі мықты тектілерді құдіреті емес пе құндағыңның. 10 жылдан соң ортаға айтыс келіп, ұл қызы қуанып жүр күл ауылдың. Көңілі көкжиекке көтерілдау, ақ көңіл аңғал аға дүр бауырдың.
Жөкең бастап Аманжол ағам қостап алғысын арқалады бұл қауымның. Алашын аламанда алашқа өлең арнау, басына қонатын бақ мыңда бірдің. Қуанса елімменен бір қуанып, мұңайса елімменен бір қауырдым. Бірлікте берекеде күн кешейік, жұртына жыр айтуға туған ұлмын. Әйтпесе өмірдегі мәңгі қалған, сынатында кезі бар сырғауылдың. Жалт етіп өте шығар жалған өмір, құйрығындай құбылып қырғауылдың. Шауып өтпеймісің, елден алар үлесім көп деймісің. Ел алдында ініңмен шыққан кезде өзгеше өлең айтып ептеймісің. Қарт семей туған жерің білеміз ғой, сол елден тамыр алып көктеймісің. Берік ағаң әкім боп кеп жатырау, саған жасар жұмыста жоқ деймісің. Ауылыңа оралар ойың жоқ па? Ауылыңа оралар ойың жоқ па? Еліңнің алдына кеп айналайын мен секілді теңіздер төкпеймісің. Алатауда алшаңдап жүре бермей, абай жаққа еңбекті етпеймісің? Секебай тақылдатып таңдайыңды, термен жуып алдың ау маңдайыңды. Жылап тұрып жырлаған елдің жайын, ақындарға көрсеттің қандай үлгі. Үміт күткен ауылың алдыңда отыр, мен сенің түсінемін жағдайыңды. Бұйырса үлкендерден баталамыз, сыйламасақ оларды қатан ағыз. Алдымен атанаңды сыйла деген кешегі пайғамбар мен сахабамыз. Бір керемет ағайын осы емес пе? Екеуміздің осында отыр атанамыз. Ағайын бір қол соғып қойыңыздар, қуаныштан жыласын атанамыз. Даналықтың биігі абай болар, дейсің бе абай туған маңайға бар. Германияда жүрсе де Мұстафадай қазаққа қызмет еткен ағай да бар. Абайға 1000 шақырым жерде жүріп, елге қызмет етпесем қалай болар? Аузымнан тастамаймын Семей жырын, жарғылып биіктігін, тереңдігін. Берік Уәли ағамыз әкім болды, көрсетсін өрелігін, кемелдігін. Ағам әкім болды деп жұмыс сұрап, жетіп келсем ол менің төмендігім. Алыста жүрсе дағы ауылымнан аянбай қызмет ете берем бүгін. Атамыздай жаз болса ауылға кеп, төсінен туған жердің терем гүлін. Мен үшін уайымдама қалағаңдай, түбінде туған жерге келем күнім. Бір жола келгенімді көргің келсе, онда сен өліп қалма менен бұрын айқай. Алтайда тай құлынын шұрқыратқан, балғымыздың иісін бұрқыратқан. Қалиханның әкесі құрық ұстап, мұртына мұз байланып жылқы баққан. Мынау бір естелігін оқығанда көзімнен бір тамшы жас кілкіп аққан. Бір жасар Қалиханды тас құшақтап, қалғыпты түсе салып бір күн аттан. Сол көзін жұмғаннан соң оянбапты, көрінбей шығар күнмен шіркін ақтан. Анасы құшағынан әрең алған, сүйжет қой бұл сүйекті сырқыратқан. Жетім құлын айналып бір жүйрікке, айналды бір жүйрікке, ететін әкетігіл ұлтымақтан. Жетімдік жоқшылық пен уайым қайғы, өмір деген бәйгеге дайындайды. Жылқышының баласын бұл Рүстем, жылқы мінез жазушы деп пайымдайды. Лай сұлышпес кірпияз кербесті дей, жамандардың жанында жайылмайды. Ашуына бір тисен қасқайғырдай, шайнап тастаудан тайынбайды. Екі аяғы қаймаңда жүрсе дағы, екі көзін Алтайдан айырмайды.
Жылқы деген жершіл ғой Қалиханда, Алажаздай Алтайда қайырлайды. Екі сөйлеп көрмеген ең бастысы, өйткені жылқы күйіс қайырмайды. Айқай ай. Руханият мемлекеттің бары нары, театр оң жағынан табылады. Актер інім едіге театрға көрермен аз келеді деп шағынады. Жеткіншектер тәрбие алар еді, спектакль көп көрсе мағыналы. 4 түрме бір театр бар Өскеменде. Осылай шешейікте шәруәні. Театр көп болса егер дейді емес пе, керісінше түрмелер аз салынады. Қалиханнан асатын драматург жоқ деген сөзді айтады бәрі. Кітапхананың атын берсек дейсің. Менде де ұсыныс бар танымалы. Қалиханның есімін алса шіркін, облыстық театрдың шаңырағы. Есепсіз еңбектері еленгендей, бір аунап жатар еді әруағы. Айқай түбі жұрттан озарымыз дүлдүл болып, көңіліміз тұрмаса құмбыл болып. Қабырғаңа батады бәрі бірде, қай бір елде жатқаны қырғын болып. Әлем қазір күй көшті, әлем жәлем. Күңгірттеніп біресе күлгінденіп. Тілегі барша жұртпен тату болу, президенттің сапарын жүрмін көріп. Бастынысы берекені сақтай білсек, бұлғын үшін құндыз ішік киеміз болғын бөрік. Кер бұғының отаны кенді Алтайым, келешегің жайнасын гүл-гүл болып. Ең бастысы болса екен бейбітшілік, бұғының мүйізіне бұлбұл қонып. Айқай Серікбай, Секебай қызметіңді жалпын аттым. Сенің ыстық пейіліңе балқымақ кім? Өскеменнің өнеріне қызмет етіп, аспан ғана Алтайдың даңқын аттың. 10 жыл өтпей тұрған міне айтыс қылып, ақындарды шақырып арқыраттың. Ақтан Нұрбай ағамның атындағы мектепті ашып бүгін жарқыраттың. Жамай бер кемтікпенен кетікті алда, төр көшік кедергіден өтіп барда. Енді саған айтар бір өтінішім, шаруаны бітірдім деп нетіп қалма. Мен енді бұдан әрі барамын деп басқандай бір қимылға бекіп қалма. Өсіп кеткен өзіңнің әкіміндей, Өскеменнен арқаға кетіп қалма. Айқай Рүстем ел алдында көсілер ме? Көсіліп шешен тілмен шешілер ме? Мен ешқайда кетпеймін, алаңдама, Ардалтайдан табылған несібемде. Өспеймін осы отырған ағайынның айыста абыройын өсіремде. Ардалтайға кіндігім байлақ кеткен ұқсағам Қалихандай есілерге. Сүйемін Алтайымды, сондықтан да сүйегімді қалдырам осы жерге. Ау даласы Ардалтайдың барқыт тылсым, көргенге қасиетін жалпы ұқтырсын. Мінекей дүбірлеген айтыс болып, сахнаға шайырларды тартып тұршын. Нұрекең орынына отырыпты, ақынның қасиетін қалқық тұрсын. Жыл сайын дүбірлеген дода болып, шабыты шайырлардың шалқып тұрсын. Қашап құттың ордасы Алтайымнан, қазақтықтың жұпары аңқып тұрсын. Адамзаттың ежелден
Ардалтай болған тұрағы, қасиетті ел едің, азаматтары қырағы, бұлағына бас иген бұғым марал бұлаңы. Ақын ұлың ендеше алқабына Алтайдың атының басын бұрады. Қасиетті жұрт едің, тайдан озған құлыны, құнаннан озған құнанны. Үлкен нарым мен катоным Алтайдың, үлкен нарым мен катоным қарағайық қыналы. Ардалтайдың кешегі мойнына таққан тұмары, сарымайдай сақтаған қалағаң мен дидаған Оралханнан қалған мұранны. Марқакөл мен күршімім көрген көз қанар құмары, ақсақалдары дуалы, азаматтары қырағы. Көгінде ойнап тұратын Қожамбетпен кешегі ер барақтардың ұраны. Тарлан Тарбығатайдан Тасжарған бұлақ секілді таланттар ғана туады. Боздаланың төсінде Бозанбай менен ұланы. Өлтірмей келе жатқан ел бабадан қалған мұраны. Қырдан қызыл ілетін қолын ұстаған қыраны. Қасымдар туған мекеннен батырлар ғана шығады. Құлуоки Шемонайхада еңбекші жандар тұрады. Атырабының киесі топырағының құнары. Таяқ тастақ кетсеңде тал болып өсіп шығады. Сайсандығын білмейді шығыстың асқақ шынары. Ұлаған мен секеңдер ұлтының болған ұланны. Көктүріктің мекені, тектіліктің мәңгілік сарқылмас қайнар бұлағы. Төр Алтайым жасай бер, төр Алтайым жасай бер. Қазақтықтың айбары азатты, төр Алтайым жасай бер. Тұғырлы елдің айбаты құмыр жер, жұмыр жердің жұмағай. Ұлың едім ағайын, ұлттың қамын ойлаған, тереңделген тарихтың тереңіне бойлаған. Ел алдына келгенде қасиетті еледің ертістің бойын жайлаған. Қалағама жасап бір айтыс өнердің тойын тойлаған. Батырларың бір төбе намысынардан жаралған, найзаға жалау байлаған. Ел шетіне жау тисе Алла деп мініп атына, қылышың тасқа қайраған. Арыстандай ақырса таулар жаулары түгел жайраған. Ақындарың бір төбе топқа түссе сайраған. Тұғырынан таймаған, әруақтанып сөйлесе тамырдағаны қайнаған. Оғлан елең ежелден осал боп еді қай бабаң. Тоқталайын осымен Алтайымның төрінде берекелі жұрт, берекенің қазаны, тектіліктің қазаны, берекемен қайнаған. Сен мәңгілік жасай бер, осыларды тудырған. Қарабасының қадірі қаннан артық қайманамай. Сөзіңді мен жалғайын жібек құсап, арқаңда мен тұрайын тірек құсап. Біздің айтысқа әкім аға кіріп келді, керек кезде жанатын свет құсап. Серік бауырым бір ауыз лебіз айтты, мен де бүгін айтпаймын тілек тұсақ. Күні түні етіңіз елге қызмет, үздіксіз соғатығын жүрек құсап. Ең бастысы жүзіңіз жарқын болсын, жаз бойы жер аударған күрек құсап айқаяғы. Алтайдың соққан кезде ақ бораны, ауасы сары алтындай саф болады. Алтай қысы болатын Өскемендің әппақ қысын кеп тұрмын мақтағалы. Шымкентте ақпанда өрік гүлдеп, мамырда бүр жарады мақталары. Ақтаудағы адайлар армандайды, аққардан жасасақ деп аққаланы. Бүгін жауған ақ ұлпа ертең еліп, Алматыда қар емес қақ қалады. Жасанды қар жаудырып миллиардтарға, Дубайдағы шейхтар шаттанады.
Ақшасы жоқ Африка тұрғындары қысы 4 мезгіл аптап күнде қақталады. 6 айда кіндік қаны тамғандардың туа сала басына бақ қонады. Суық жерде тұратын не нәрсе де басқадан ұзағырақ сақталады. Айқаяқым Құсанбайып серіктің әуеніне салайын, шаңына шабан леспейтін. Төкпелетіп кетейін, сәт келсе елге қош дейтін. Айналайын алтайым, құдасы келсе бас мұжып, күйеуі келсе төшейтін. Суың шекер шөбіңнәр, өсімдік жоқ өспейтін. Көміліп жатқан көп байлық, көкейін кімнің теспейтін. Ағаларым асылдар туған ақ мекен, қасымдар туған бақ мекен. Адамның бәрін дос дейтін. Ағаларымнан айналдым, алтынды таптап жүрседі, алқымды керіп өспейтін. Жеңгелерімнен айналдым, сыйластыққа келгенде сиырдың далдың кеспейтін. Серік жан сенен айналдым, төр көремін десе де төр алтайдан көшпейтін. Бәрін айт, бірін айт, өскенмен сенен айналдым, өскенмен сенен айналдым. Түтіні ұшып күні түн, оралхан атам айтқандай, ошағы мәңгі өшпейтін. Бәрекелді, қошемет ардақты ағайын. Қос қабылан қарпысқандай, қос жолбары шарпысқандай, екі ақынның қабілетін көрдіңіздер, бір-бірімен жақсы айтыс болды.